Армыз құрметті теле көрермен эфирде қаржы құпиясы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айгерім Төлепова. Бүгінгі күні электрі бәкететін жан жақтан сатып алды сынатын жарнамалар өте көп. Алайда ақша есепті сүйеді. Оны үздіксіз бақылап отыру қажет. Бүгінгі бағдарлама санында қаражатыңызды баланста ұстап тұру үшін тиімді әдістерді ұсынамыз. Қаржылық сауаттылық шеңберіне түсуі мүмкін көптеген дағдылар болғанымен, әйгілі мысалдарға бюджетін жоспарлау, күрделі пайыздар және ақшаның уақытты құны сияқты негізгі қаржылық тұжырымдамалар туралы кем дегенде жұмыс білімін қажет етеді. Қаржының қазіргі қоғамдағы маңыздылығын ескере отырып, қаржы сауаттылығын болмауы жеке тұлғаның ұзақ мерзімді қаржылық жетістігі үшін өте зиянды болуы мүмкін. Жинау тәсілдері деген сияқты, ондай көптеген тәсіл жоқ. Негізінде біріншіден қаржын адамын алып отқан еңбек қасына, оның алып отқан жалпы доходына байланысты, соның көлеміне байланысты. Өйткені әр мысалы тұрғындарда өзін алып отырған еңбек қасы кейбіреулерінде тіпті азық түлікке ғана жетер жетпес. Киімге жетпейді, кейбіреулерінде азық түлікпен киімге жетеді, кейбіреулерінде мысалы жаңадан жыл сайын жаңа автомобиль алуға жетеді. Сондықтан әрине бұл мәселе өте күрделі мәселе, сондықтан бұл біріншіден байланысты адамның алып отқан ақшасының көлемі. Қаржы жинау үшін бірнеше әдістерді күнделікті өмірде әдетке айналдыру қажет. Ең алдымен барлық өзіңізді қызықтыратын дүниелерді сатып ала бермей, қажеттілігін анықтап алған жөн. Алға нақты бастамалар қойыңыз. Мысалы, белгілі бір мерзімде пәтер немесе көлік алуға ақша жинау. Осындай мақсаттарға қол жеткізу бір қарағанда қиын болып көрінуі мүмкін. Бірақ өршіл мақсаттарыңызды кішігірім мақсаттарға бөліп, оларға қол жеткізу керек. Сонда ғана алға сеніммен жылжи аласыз. Екіншіден әрине мысалы өте жылжымайтын әсіресе мүлкін алу үшін, я болмаса жылжитын қымбат мүлкін алу үшін, халық көбісіне несие алып қаржы алады. Сол ретте әрине біздің ойымызша оны да өте кереметтей жақсылап санау керек. Өйткені қазіргі заманда негізінде біздің өміріміз байланысты көбісіне экономикалық жағдайға, экономикалық қарым қатынасқа. Соның ішінде қаржының қарым қатынасы әрине бірінші орында тұрып деуге болады. Өйткені мысалы әшейін кәдімгі тұрмыстан бастап кішкентай баладан үлкен ақсақал кісілерге дейін бәрі де қазіргі заманда сол олардың тұрмысы, олардың өмірінің деңгейі бәрі де байланысты қолындағы ақшаға және қаржыға. Мысалы, депозитке бірден көп мөлшерде ақша салудан қажеті жоқ. Алдымен аздан бастаңыз. Сізге келіп түсетін кез келген кірістен, мысалы, жалақы, бонустар, төлемдер, ақшалай сыйлықтардан және тағы басқа шамамен 10-15% аударыңыз. Көбірек салсаңыз тіпті жақсы. Неліктен бұл маңызды? Осылайша сіз өзіңіздің қаржылық қауіпсіздік жастықшаңызды қалыптастырасыз. Әлемде тұрақты ешнәрсе жоқ. Егер сіз ертең кей себептермен жұмыстан кетуге мәжбүр болсаңыз және біраз уақыт табыссыз қалсаңыз, сонда өзіңіз бастап қалыптастырған және толтыра бастаған резервті қор сізге көмекке келеді. Ал сарапшылардың айтуынша, ақшаға қарым қатынасты бала күннен бастаған абзал. Ал енді есейген кісіге әрине негізінде екі жол бар. Біреуі мысалы қаржысы бар әр кісілер кейбіреулерде біреуі айтады ол қаржыны тезірек жұмсауға, я болмаса ол қаржыны барып мысалы бір қорға салып соны көбейтуге. Мысалы, мен сізден сұрайын, сізге мысалы біреу Алла Тағала, осы бір жолдастарыңыз келіп туған күніңізге мысалы барды 200 мың теңге ақша берді. Сонда адамға қалай байланысты? Сіз барып өзіне керек затты ала саласыз ба? Я болмаса соны бір өзіңіздің қорыңызға салып, кітапшаңызға салып, соны тағы қазіргі күнде 13-14%-ке дейін пайызға дейін көбейтеді. Соны қой, мен бұны салайын, ертеңгі күні мысалы сол 200 мыңнан ертеңгі күні мен бір жылдан кейін 226 мың ақшам болады ғой деп солай санайсыз ба? Ол енді адамның өзінің сол екі тенденциясына байланысты. Я болмаса ол соны жұмсауға
қабілет көрек пай, ол басты сол қаржыны жоқ жұмысамауға қайта қорға салуға. Вот ол енді ол адамның өзіне байланысты. Қаржы сауаттылығына деген алғашқы ойды қалыптастырдық. Оған жеткізетін біршама жолдарды айтылды. Соларға сүйеніп, біршама ақша қора үшін алып қалды деп есептейік. Оны ары қарай қалай пайдалану керек деген заңды сұрақ туындайды. Бағдарламыздың екінші бөлімінде осы сұрақтарға тоқталуды жөн көрдік. Белгілі бір қаржы жиналғаннан кейін не шетелге қыдырғын келеді, немесе жеке кәсібімді ашсам дейміз. Ал туристік агенттіктер қызметі қалай жұмыс істейді? Екі қоянды бұрықпен ату үшін не істеу керек? Анықтап көрдік. Қазақстан Республикасының туроператорлық қызметі лицензиялау туралы заңнамасына сәйкес қызметтің лицензияланатын түрі болып табылады. Алайда туристік агенттікті ашуға лицензия талап етілмейді. Сол себепті, егер турагенттікті ашуды жоспарласаңыз, жеке кәсіпкер немесе жауапкершілігі шектеулі серіктес ретінде тіркеу алғашқы қадам болып табылады. Өз туристік агенттігін ашуды жоспарлау отырып, көптеген бизнесмендер оны қалай тіркеу дұрыстығы туралы ойланады. Жеке кәсіпкер немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ретінде. Әр форманың өзіндік оң және теріс жақтары бар. Жеке кәсіпкердің негізгі артықшыларының бірі жеке кәсіпкер ретінде фирманы рәсімдеу неғұрлым жеңілдірек. Бұл үшін дайындалатын құжаттар да кететін уақытты аз және неғұрлым үнемдірек. Сонымен қатар жеке кәсіпкерлік салық салудың және бухгалтерлік есеп жүргізудің қарапайым формасына ие. Жеке кәсіпкерлік әкімшілік жауапкершілікке неғұрлым аз, алайда серіктестер мен клиенттер арасында жауапкершілігі өте жоғары. Дегенмен, жеке кәсіпкер қарызды жаба алмаса, өзінің несиегерлеріне өз мүлкінен төлеуге міндетті. Бұл әрине үлкен кемшілік. Жеке кәсіпкерліктің тағы бір теріс белгісі ол қос құрылтайшылық мүмкіндігін жояды. Себебі ол тек бір адамға тиесілі. Кез келген кәсіпті бастар алдында сізге мемлекет бағдарламалық көмек көрсете алатынын естен шығармаңыз. Қостанайдағы турагенттік директоры бұл мүмкіндігін қалт жібермеген. 2016 жылы жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қаржылай қолдау алып, өз ісін бастап кеткен. Бүгінде ішкі туризмді дамытуға үлесін қосумен қатар, оның арқасында нәпақасын да тауып отыр. Одним из наших направлений является внутренний туризм. Бұл жылға алғаш 2016 жылы келдім. Мемлекеттік бағдарламаның көмегі көп болды. Бүгінде бұл салада бәсекелестік қатты емес. Сондықтан ісіміз тезірек оңынан жүріп кетті. Елімізде қасиетті орындар мен көрікті жерлер көп. Және соңғы жылдары тұрғындардың қызығушылығы артып келеді. Әрі қарай турагентке қалыптасқан қатынастар жағдайында алған фирма үшін арнайы қызметтер пакетін әзірлеп, ұсыныстар мен жаңа турларды сатуға енгізу туралы фирманы хабардар ететін өзінің туроператорларын дайындау қажет. Сондай ақ клиент таңдаған туравиа билеттерін беру үшін сіз оларды беретін қандай да бір авиагенттігімен шарт жасау қажет. Мы начали развивать внутренний туризм в нашей области. Ең бастысы өз тауарларыңызды жақсы жарнамалау керек. Әлеуметтік желілерде танымал адамдардың көмегіне жүгінген тиімді. Бұл іспен айналысқысы келетін адамдарға тәуекелшіл болыңыздар дегім келеді. Бұл жол үлкен тәуекелді талап етеді. Артқа шегінуге жол болмау керек. Бұл сіз шешуге тура келетін бірінші нәрсе. Қазіргі уақытта жұмыс істеп тұрған барлық компанияларды екі топқа бөлуге болады. Өз турларын ұйымдастыратын және жүзеге асыратын, бір сөзбен айтқанда туроператорлар және тек отандық шетелдік компаниялардың ұсыныстарын сатуға мамандандырылғандар, яғни турагенттер. На сегодняшний день экскурсионные услуги по области приобретают... Реестр туроператор үшінде, тұтынушылар үшінде маңызды. Әзірсе тұтынушы жолдама саты баларда занды турфирма іздейтіні белгілі. Қазақстанның кез келген қаласында немесе аймағында туристке қажетті бағытта немесе демалыс түріне мамандандырылған. Тексерілген турагенттікті табуға осы ресурс мүмкіндік бермек. Айта кету керек, турагенттердің бірыңғай тізімі туризм саласының өзін-өзі реттеудегі алғашқы қадамы ретінде... Мемлекеттік құрылымдардан қолдау тауып отыр. Мен де мемлекеттің көмегімен аяққа тұрып кеттім. Туризм экономикалық сала болғандықтан, оны басқарудың тетіктері де экономикалық сипатта болғаны дұрыс. Сондықтан әлгінде реестрдің құрылуы да маңызды. Қандай да істі бастасаңыз да, тиімді инвестиция жасауды ойластырғаныңыз абзал. Кететін қаражатты бірнеше бөлікке бөліп есептесеңіз, ақшаңыздың қайда кетіп жатқанын бақылауға жеңілірек болады. Кедергісіз кәсіп болмайды, қиындықсыз нәтиже шықпайтынын ескертеміз. Әрекет еткен адам мұратқа жетері анық. Бізге берілген уақыт осымен өз білесіне жетті. Аман, сау болыңыздар.
Thank you.